Қалайсыңдар, балалар? Жаңа жылда таяп қалды. Мен өзімнің Аяз ата киімімді киіп алдым. Бүгін мен көп бала қамағам. Менің бүгін түрмемде отырған Дизерді көріп тұрған шығарсыздар. Егер оны босатқанымды қаласаңыздар, лайктарыңызды басып, комментарияға бірдеңе жазып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Егер де істемейтін болсаңыздар, онда Дизерді 4-5 жылға қамап қоям да, босатпаймын. Барлықтарыңа сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Дизер. Достар, мен жаңа ғана Роблоксқа кірсем, Барридан обновление болыпты. Қараңыздар, Барри деген Аяз ата Барри болып кетті. В общем, мұнда сыйлықтар бәрі бар екен. Оңбаған 4-5 жылға қамаймын дей ма? Мен қашып кетемін онда, черт қой анау. Давайте, кеттік. В общем, қашамыз, достар. Мә, обновление болған, байқамай да қалғансың ғой. Жаңа ғана кіріп қарасам, «Барри Крисмас» деп тұр да. Ну дедім да, одан кейін кірсем, бәрі обновление болыпты. Негізі бұлар мынандай жаңа немене қосып екен, иә, анандай қиын бірдеңкелер деген сияқты. Негізі бұларды өттік, достар, қатты қиыншылық тудырмайды деген ойдамын. Енді давайте, лайктарыңызды басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Барри айтқандай, негізі оныкі рас. Давайте, лайктарыңызды басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Давайте, маңызды бұл. Ойбай. Так, достар, мен енді кішкене мынаған бар ғой, үйреніп қалдым. Менде кішкене опытым бар мыналарды көп ойнағаннан кейін. Енді шығу, ой, бұл жер, Барридан қашу енді қатты қиын болмайды деген ойдамын деп айтпай ақ қояйын, қиын болады екен. Жақсы, в общем, сондай, достар. Сондықтан бүгін түсіріп тастайын дедім, неге түсірмеске деп. Сөйтсем, уже Баррида уже обновление. Барри деген, мә, қой, Барри деген уже ана киім жестко жараспайды екен, ә. Ойбой, бізде енді Аяз ата Барри болады. Қараңыздар, міне, қараңыздар, бәрі күшті обновление, өте әдемі. Міне, Аяз ата Барри жүр, қолында, қараңыздаршы, немене мынау? Әне, кәмпит, қолына кәмпит ұстап. Өте әдемі істепті, базар жоқ. Қаш тез! В общем, достар, енді өте әдемі. Бүгін сол Барри Аяз атадан қашатын боламыз, Аяз ата Барриден. Так, тезірек қаш! Ойбай, ойбай, бісміллә, ойбай, ұстап алдым ма не мен? Жарайды, жарайды, достар, біз анда міне алмай қалдық, күте тұрайық. Так, қазір, достар, мынаның качествосы біртүрлі қалды ғой че-то. А, болды. Так, мен ана жерде бастым, енді Барридан қашу ғана қалды. Әне, тезірек жүгіреді бар ғой, Барри жаман тез жүгіреді, базар жоқ. Так, тезірек мына жаққа қарай кетеміз, ана жерге секіру керек. Мен обновление болады деп ойламаппын, достар, бірақ болады екен ғой бұл ойында обновление деген, базар жоқ. Мен просто ең алғаш рет ойнап тұрмын да бұл ойынды. Так, мына үстіндегі неме, ленталар ма мыналар? Базар жоқ, әдемі екен, тырысыпты, базар жоқ. А че-то мен, достар, ойнай алмай жатырмын. Жарайды, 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 кеттік. Қазір қашамыз, достар, че-то жетпей жатыр. Так, мынаған жете алмай қалсам болды енді, жетсем жақсы болатын еді. Ух, жеттім, жеттім, кеттік. Ал, достар, базар жоқ, ана жерде елка да әдемі екен. Хоп, так, қой, мынау болмайды, достар, ана жерге міне алмай қалу деген енді бұл енді сіздерден жестко ұят болады. Опа, бәсе. Так, осылай. Так, асыға түсеміз. Хопана. Так, мына, а, мен мына жерді білемін, достар, мыналардың көбісін білемін. Достар, сен ойнағансың ба деп сұрамаңыздар, деп білесіздер ғой, мен көп түсірген. Мә, мында немене қойып қойыпты ғой ілетінді, не деген әдемі! Мен түрін көрінбей ма, не? Жарайды, достар, өте әдемі екен, иә. Обновление маған ұнады, базар жоқ. Такс, Аяз ата Барридан қаштым болатын шығар, достар, бұның аты примерно сондай болады. Опа, оп, хоп. Мына жер неге қап қараңғы, достар? Маған дым көрінбей жатыр. Сіздерге дым көрмей жатқан шығарсыздар, қарсы өтіңіздерші, достар, мен яркость ете алайын. Так, осылай болады деген ойдамын енді. О, бәсе, енді жарық көріп тұрмын. Так, осылай, осылай. Мына жерде негізі бірінші попыткадан өтіп кететін деп өзіме көре алмай қояйын негізі. Так, бұлай, бұлай, а бұлай и мына жерге. Так, ей, құлап қалдым ба, не? А, жоқ, құламадым. Құладым деп ойлап қалдым, достар. Мына жер біртүрлі көрініп тұр бар ғой маған. Мә, ана лаваны қара, мә, базар жоқ. Қа, достар, мынау сынады, тезірек секіру керек. Дым көрінбейді, секіріп жатырмын әйтеуір. А, все, болды. Так, мына жерді білемін, достар, енді осы жерден кішкене разгонмен. Бұл жерді уже жаттап алдым, есімде бұның бәрі. Так, ойбай, ойбай, жоқ, есімде емес екен. Так, тез қашу қолымнан келе ме екен, достар? Тез қаша аламын ба екен? Давайте көрейік осыны, қанша уақытта қашады екен. Оп. Так, достар, не болып кетті анау? Не анау, Әділ? Ойбай, ойбай. Так, кешіріңіздер, достар. Так, дауысым естілмей қалуы мүмкін, қазір өтіңіздер. Так, кешіріңіздер, достар, иә, сол үшін досым Әділді. Ойбай, бісміллә, бісміллә, бісміллә! Келе жатыр ма, не уже? Все, болды, енді мында барамыз, достар. Давайте, достар, лайктарыңызды басыңыздар, обновление әдемі болыпты. Так, осылай және мына жерге барамыз. Так, ана жерден тас түсіп келе жатыр, уже көріп тұрмын, міне. Опа, ана деп бұрышқа тығылып қаламыз. Достар, такси болсам видеолар қалайсыздар ма? Давайте, айтып кетсеңіздерші, осы такси болса түсірейін ба сіздерге, ұнай ма, бәрін айтып кетіңіздер. Мен сосын түсіретін боламын. Мә, мынаны да сондай қызыл киім киіп алыпты ғой анау охранник. Так, мынау ашылды ма? Ойбай, мен өзім ашуым керек екен ғой. Мә, мен есік таппай қалдым бар ғой. Так, жарайды, достар, жарайды, жарайды. Так, мына жерден біртүрлі болып кетті качествосы, қазір қоя тұрамыз. Жарайды, бола берсін. А, все, болды, әдемі. Так, тезірек мұнда кіреміз, ана бұраймыз да, айналып қашып кетеміз. Мынау есімде, мынаның бәрі. Осылай, одан кейін былай айналып қашып кетеміз. Е, қалай ұстап алдың сен? Талай рет былай қашқан сияқты едім ғой мынадан. Жарайды, достар, енді есік ашар. О, ашық екен. Онда бүйтеміз, қараңыздар. Кел, ал, оп, оп деп былай қашып кетеміз осылай. А, все, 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 болды, нормально. Так, мына жерден былай секіреміз, бұның бәрі есімде, достар. Былай секіріп шыққа, секіріп шығуға алмасаң, достар, өзі секіріп кетеді, білетін шығарсыздар. Хоп, хоп, хоппа, әдемі, әдемі, әдемі. Так, былай, былай. Мына жер енді аса қиын емес, бірақ негізі болады. Хоп, болды ма? О, болды, болды. Так, мынау қандай жер еді? А, мына жер жабық қой. Мына жерге барамыз ғой, үстіге көтерілеміз, мынаның бәрі есімде. Мә, ана жерге келді ма? Қазір біз анда барамыз ғой. Қалай еді? Мә, мен ол жер жаман қиын маған. Анда, білесіздер ма, тез жүгіріп кететін бар ғой, бір энергетик па, сондай ішіп аламыз, сосын жүгіреміз. Біз сонда баратырмыз ғой, білесіздер ма? Ай, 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 жаман қиын, достар, ол маған жаман қиын. 5 сағат отырамын, қараңыздар. Әне, қараңыздаршы, өзі мыналар жүр. Бірінші мынаны ішіп аламыз. Так, ал енді, е, тезірек өтіп кетсем екен, тезірек өтіп кетсем екен мынаны. Бұл маған көп уақыт алады, достар, білесіздер ғой, маған мынау жесткий қиын. Мынау 20-15 минуттай алады бар ғой негізі, бірақ негізі өтіп кетуге болады. Сондықтан да барынша тездетуге тырысатын болам. Кішкене, кішкене опытым бар енді, жесткий ойнаймын деп айта алмаймын, по любому құлаймын. Так, оп, міне, мен осы жақтардан базар жоқ өтетін шығармын, бірақ ана жерден құлаймын, достар, қараңыздар. Неге екенін білмеймін, ана жақтан құлап қаламын. Оп, шықтым. Ух, давайте, нормально. Хоп, хоп, о, давай, бірінші попыткадан өтінемін. Е, достар, өмірімде бірінші рет бірінші попыткадан өтіп кеттім мына жерден. Мәссаған, достар, йо, не деген қуаныш мынау деген! Достар, мен мынаны 15-20 минутым кетер еді, мен бірінші попыткадан өтіп кеттім, ойлаңыздаршы. Мә, базар жоқ. Бірінші, достар, не, резко түсіріп жатырмын мен. Ешқандай ешкімге қараған жоқпын, тек Бравл Старстың такси бос ойнайық, ой, Бравл деппін ғой, Роблокстың такси бос ойнайын деп кірсем, уже обновление болыпты, Крисмас Барри деп тұр. Базар жоқ дедім сосын резко. Так, сосын түсіріп тастайын деп шештім. Так, давайте былай қарай қояйын, былай кішкене жақын болсын. Осылай, мына жерде секіреміз былай, мына жерді ашамыз и мынаған секіреміз де мінеміз. Так, кеттік. Ал бұлардың бәрі есімде, достар. Так, а, мына жер, о, мына жер ұнайды маған бар ғой, осы жер күшті. Так, енді, достар, лайк баспаған болсаңыздар, давайте, басып кетіңіздер. 100 подписчикке біте ғана қалдық. Давайте, басыңыздар лайкты, аямаңыздар, тегін ғой. Ойбай, ойбай, так, мына мен қашып жүрмесін. Так, ей, шошып кеттім ғой. А, базар жоқ, базар жоқ. Достар, енді Барридан қатарынан үш видео болайын деп жатыр енді, базар жоқ. Просто Барри деген сіздерге ұнайды, неге екенін білмеймін. Так, көбісі көреді ана. Айбай, айбай, жестко түстім. Хоп, хоп, мына жерге шығып аламыз, қайтадан секіреміз. Хоп, мына жерге былай, одан кейін былай. Ай, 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 осы жерге шыға алмай қалатыным бар еді осы. Әлі сондаймын ғой мен. Ойбай, секіре алмай қалдым ғой. Жарайды. Такс, хоп, хоп, хоппа, оппа, хоп, хоппа. Мына жерге қалай шығатын еді? Шыға алмай қалдым бар ғой, маған сол жер қиын болып тұр. Ойбай, қазір, қазір өтеміз, қорықпаңыздар. Ең қиын жерден өтіп алдық, главный, бірақ әлі де қиын жерлер біздің алдымызда кездеседі. Че то мына жерге шыға алмай тұрмын. А, вроде мен, а, ананың үстіне шықпай тұр екенмін. Немене, тупой мен. Қазір түсіріп тұрыңыздар, шығамыз. Ойбай, так, былай, былай. Мен бірдеңені тупить етіп жатырмын, соның кесірінен шыға алмай жатырмын. Ойбай, жоқ, бәрібір ма, не? Жарайды, жарайды, достар, қазір күте тұрыңыздар, өтеміз. Былай, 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 былай өтсейші, давай. О, бәсе, сөйтпейсің ба бағанадан бері? Тек осылай. Енді мында шығамыз, сосын мұнда. Енді осылардан құлап қалсақ, жаман болады, сондықтан да бізге барынша абай болу керек. Так, хоп, так, жарайды, біз мына труба құтқарып қалды. Ойбай, мына кейбір кезде артқа секіріп кетеді ғой, білесіздер ма? Содан абайлау керек. Артқа секіріп кетіп өліп. Так, оп, опана, оп, давай, шық. Ой, өзім түсіп кеттім, мен қудым. Мә, көрдіңіздер ме, өзім бастым ғой артқа қарай, қудым мен бар ғой. Жарайды, қазір шығамыз, күте тұрыңыздар. Оп, все, болды, енді шыға берсем болады. А, а, достар, осы жерде мен жаман тупить еткенмін. Білемін уже бұның бәрін қалай істеу керек екенін, сондықтан да бізде ешқандай проблема жоқ. Так, былай, так, мында былай түсе саламыз, былай бұрай саламыз бұл жерді, одан кейін өле саламыз, сосын мына жерден шығамыз да, ана жерді жаба саламыз. Оп, оңай. Былай мына жерге, сосын былай секіреміз, сосын мынаны жабамыз. Болды ғой, иә, достар, болды, бәрі жабылыпты. Енді былай кетейік, осылай. Осы мына жерге жатымен шығамыз. Так, оп, мына жерге шығамыз. Опа, давай, давай. Ей, бәсе, шыға алмай қалған ба деп ойлап қаласың ғой. Енді, достар, Роблокстан көп видео аласыңыздар, давайте, лайктарыңызды басыңыздар, арнаға тіркелуді де ұмытпайық, достар, өтінемін. 100-ге біте ғана қалдық. Давайте, екінші каналымды 100-ге жеткізіп тастайық уже. Так, сіздер үшін тырысып жатырмын, давайте, еңбегімді бағып кетіңіздер. Так, вот, үй қай шығады? А, мына жерден шыға ма? Давай, хоп, хоп, и мұнда шығамыз. Кеттік. Ал, так, қазір қандай жер? Анау ұшатын жер ме еді? Иә, достар, есімде қалыпты ғой мен. А, ой, үй, мынаған келіп қойдық па, не? А, ол осыдан кейін ғой, иә, вроде. Достар, енді мынаны білмеймін енді, нешінші попыткадан өтетін. Мынаны екінші попыткадан өтіп кеткен болатын, білетіндеріңіздей. Енді ол кезде просто маған повезло, достар, шынымды айтсам. Негізі бұл жер, негізі, достар, қиын, достар, иә, шынымды айтайын, бұл жер негізі қиын. Не, көріп тұрсыздар ма? Жарайды, достар, жарайды, бір рет өте алсақ, екінші рет өте аламыз, сондықтан да қорықпай қойсақ болады. Так, давайте, былай, осылай, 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 давай, осылай. Жоқ, ай, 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 достар, осыны бірінші попыткадан өтіп кеткенде жаман қуанып едім бар ғой. Бірінші емес негізі, екінші ма? Иә, екінші ол вроде, достар, иә, екінші. Бірде құлап қалдым да, одан кейін екіншісінде өтіп кеттім ғой жолым болып. Енді тағы да сол өтіп кетсек, жақсы болатын еді, бірақ че то жолым болмай жатыр. Так, жарайды, кеттік. Хоп, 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 хоп. Сол жүгіретін баспай қойсақ та болады екен ғой, иә. Сөйтейікші. Ал бәрібір де секіріп кете ма, әлі жетпей қала ма? Жетпей қалған сияқты, иә. Жарайды, оны жүре берейікші, бәрібір. Мүмкін, ол бізге разгон қосатын шығар, қайдан білеміз. Так, ей, неге басылмай қалды анау? Көріп тұрсыздар ма? Міне, енді сол жерде жолым болып кеткені уже көрініп тұрған шығар. Өте алмай жатырмын мына жерден, достар. Егер біраздан кейін өте алмасақ, онда маған тоқтатуға тура келеді. Одан кейін өзім өтіп тастағаннан кейін жалғасатын боламыз, достар, иә, себебі мен ботпын. Так, жарайды, кеттік. Оп, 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 опа. Так, мына жерді білемін, жарайды. Мына жер енді кішкене қиындау. Оп, оп, ай, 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 жетпей қалды, жетпей. Ерте секіріп қойдым мен, ерте секіріп қойдым. Так, былай, оп, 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 опа. Так, давай, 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 оп, ай, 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 ай. Давайте, 15-ке дейін өте алмасам, онда тоқтата да тұрамын, себебі бізге де уақыт керек, достар, түсінетін шығарсыздар енді. Так, немесе өтіп кетуіміз де мүмкін, бірақ мен 100%, 100% айта алмаймын енді. Так, былай, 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 давай, өтіп кетейік, давай. Жоқ, біреу ғана қалды ғой. Мә, достар, көрдіңіздер ма? Біреу ғана қалған кезде құлап қаламын ба еще? Так, жарайды, мына жерге уже кішкене жаттап қалдық. Мына жерді уже, мына жер кішкене қиындау. Әне, мә, достар, енді 14-ке келгенде әдемі өтіп жатып едік, а біреу ғана қалған кезде өте алмай қалғансың ғой. Так, жарайды, достар, 15-тен тоқтатуға тура келетін сияқты, себебі өте алмай жатырмын. Ойбай, мен ерте секіріп қойдым, не деген топас. Так, жарайды, қашыққаны күту керек екен сарыға. Болды, одан кейін оп, оп, ой, оп, жарайды, қазір. Так, оп, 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 опа, все, әдемі. Енді былай, оп. Ха, жарайды, достар, тоқтатайын онда. Фок, достар, өттім ау, мә. Мынаған 10 ба, 5 ба сондай минут қана кетті, енді көп кетті деп айтпай қояйын өте. Бірақ негізі кішкене қиындау. Неге үстіге қарай өтпедім мен? Давай. Бәсе, ішіне кіреміз. В общем, сондай болды енді. Енді біз андай аспазшымен төбелесеміз ғой, иә, сол ғой. Иә, иә. Қа мынау еда звукамен мынаны атамыз. Кішкене. Мына неге киімін ауыстырмағанын айтпақшы. Алардың бәрі қызыл болып жүр, мынау ақ болып қалыпты ғой, жарайды. Мына жерден секіріп өте саламыз, достар, в общем. Ей! Ей, ана жетіп атқа маған, бол, ей! Ал тез. Так, мен аны білем, кішкене жүгіріп алайықшы, достар, себебі анау қыз жетіп алып, сосын бізді сковородкамен ұрады. Өзінің табасымен. Так, қабақ мында кел, мә саған. Так, Че, достар, ата алмай жатырмын, неге екенін білмеймін ананы. Бір реттегідей бақылдырып тастайық та, әйтеуір бола ма екен солай істеуге. Ой, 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 ой. Е, брат, успокойся, е, сенен бак болмай ма не саған? Мә, мен қыпым біте ғана қалды, достар. Қыпсы дұрыс кетпей жатыр. Атпа, кет. Біте ғана қыпым қалды мен. А, өліп қалдым. Жарайды, жарайды, қазір, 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 қазір. Сен мен ойнайын деген екенсің, мында кел. Мә саған, мә. Басына, басына, басына. Е, кетпейді нақпысы, о, кетті. А, жүгір, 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 жүгір. Е, болсайшы. Мә, мен бір рет ұрып үлгерді анау уже. Екі рет, мә, анау маған қиын болып жатыр. О, осылай тұрған кезде, давай, атса, атса. Ойбай, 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 қаш тез. Ойбай. Ақырында тастайтын болды, сол ұнамайды бар ғой маған. Мә, сол ортаға лақтырып қалды мен. Ойбай, ойбай, ойбай. Мә, немене ата береді, немене помидор ма, немене мына қып-қызыл болып қалады экранға. О, тұрып қалды ма? Болды, мына тұрып қалсаң болды онда. Енді өлесің қазір. О, достар, бак, осы бак, баққа дұрысы бар ғой осы. Осы бак болмаса мен мынадан таяқ жейтін едім. Не қыпсы кетпей жатыр, достар? Байқадыңыздар ма, қыпсы кетпей жатыр? Неге? Е, сен немене толып кеткенсің ба? Вообще қыпың кетпейтін болып қалған ғой. О, кетті, кетті. А, жай кетеді екен, кетеді екен, түсіндім, түсіндім. Қай жерінен атамын мен, достар? Әрең кетіріп жатырмын ғой мынаны. Давай, давай, өл, өл, өл. Түсінбедім, достар. Дұрыс кетпейді. Қараңызшы, әрең кетіремін, қараңыздар. Тағы да кет, давай, ортаға бару керек уже, давай, кететін уақыт болды ғой. Достар, тиіп жатыр ғой бәрі. О, бәсе. Так, достар, егер былай болса, тоқтатуға тура келетін сияқты. А, жоқ. Тез кетіп жатыр ғой. Немене ішіне қарай ату керек па не? Тоқта. Аяғына қарай ішінен, басына бүкіл жерінен атып шықса, айсың ба өзің осы? Біз ұрғанда сондай ғой. Мә, достар, кетпей жатыр тұр. Сол болмаса, әйтпесе бәрі нормально. Қана шығып кетпесін бүйтіп тұрғанда біз. Так, достар, мынау кетпей жатыр, қысқасы күте тұрыңыздар, давайте. Фук, достар, өлтірдім. Достар, неге қыпсы кетпейді десем, ана жанына келіп өлтіру керек екен ғой. Ой, мен тупой. Және ғана өлтіріп тастадым, оп-оңай екен. Жақындап көргенмін, өлтіріп тастадым, достар. Болды, өттік мына жерден. Енді қазір зырғанаймыз, сосын робот Барримен, одан кейін достар, видеоны аяқтаймыз. Кеттік ал. Солай ғой, зырғанаған кейін бір жерден немене түсеміз да, в общем. Сатыдан көтерілеміз, есімде, иә, иә, сол, сол мынау. Кеттік ал. Сосын робот Барримен төбелескеннен кейін болды, достар, бітеді. Ал, кеттік ал. Ал сіздер лайк баспаған болсаңыздар, давайте басыңыздар. Ойбай, ойбай. Қарауға болмайды екен, ондай жер кеттік. Так, ал, давайте кеттік ал. Вход деп тұр. Ал кел. А, мына жерден ұшады екенбіз ғой, айтпақшы. Ұмытып кеттім ғой. Так, былай, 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 осылай. Мынаған. Былай, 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 былай. Бір бұрыштан өліп кете саламыз, достар, қорықпаңыздар. Өлмейтін шығармыз деген ойдамын енді. Негізі өлмеуіміз керек. Все, болды, өлмедім. Так, енді біз осында барамыз. Хоп, болды, кеттік ал. Енді точно робот шығады. А, о, мә, мен қуппын ғой, осыдан кейін вроде. Сыр ұмытып қалыппын мен аналарды бар ғой. Мыналарды біз құртып алып жүрмейік қазір. Так, былай. Так. Хопа. Ана жерден тағы біреу алып келеміз. Осылай. Так, мынадан былай өтеміз. Так, мына жерден мен бір рет құлатып алғам. Енді құлатпауға тырысу керек. О, құламады, кеттік ал. Давайте мынаны алайық. Ана жерге барам дегенше. Так, былай кішкене былай. О, достар, әдемі. Кеттік ал. Менде точно робот шығады, айттым ғой. Мә, ана бәсе баррилардың ғана достар, Крисмас қана болды да, ал ана аспазшы олардың ешқандай түрі өзгермеген екен, жаңа ғана байқадым. Так, о, атпа сен оңбаған деме. Сыныр, сыныр, ана қолын сындырып тастау керек бізге бірінші. Бір қолын сындырса, сосын бізге әрі қарай оңай болады. Так, е, ат, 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 давай, жақындаймын дегенше, давай. Сындырып тастаймыз, қараңыздар. Болды, сынады анау. Все, сынды. Так, осы секіріп кетеміз. Ой, мен қыпым, мә, аз екен ғой айтпақшы, ұмытып кеттім ғой. Так, онда бізге барынша байлау керек. Так, былай қашамыз, атамыз, атамыз. А, тоқта, тоқтап ату керек екен ғой айтпақшы. Ұмытып кетіппін ғой. Ай, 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 ай. Все, жарайды, жарайды. Бізде просто хп аз болды негізі. Так. Е? А, шошып кеттім ғой. Хпсы сол баяқ тұрады иә негізі. Мен хпны толтырып алдым, бәрі өтіп кетемін одан. Изи ғой. Просто сыр оның жолы болды деп өтірік айтпай ақ так. Так, мынау тимейді айтпақшы, иә, иә. Все, болды достар, мынаны тезірек сындырып тастаймыз келем дегенше. Бізге жалпы оңай болады бір қолынсыз. Болды, енді бізде хп бар, біз оны бір қолын сындырып тастаймыз. Одан кейін екінші қолын атамыз, былай секіріп кетеміз мына жерден. Екінші қолын. Ей, қаш! А, а! Бар, е. Сыйлық берсе маған өйтіп атқанша мені түрмеге қамай бермей. Не андағы? Ей, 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 ойнайды, ойнайды. Так. Давай, сын, сын, сын. Достар, біте ғана қалдық қыпсы. И, о! О, секіріп кетеміз. Хопа, болды, өлдің сен. Уа-ха-ха. Достар, ух. Болды, жеңіп кеттім, достар. Все, атылды анау. Енді машинаға отырамыз. Одан кейін, достар, зытамыз. Осындай ойын болды енді, достар. Аяз ата Барриден қаштық бүгін. Өте әдемі болды негізі. Кеттік ал. Қалай жүретін еді мынау? А, бәсе. Бум. Давайте, достар, онда мен осы жерден аяқтайын. Сіздер егер арнаға жазылмаған болсаңыздар, арнаға жазылып, лайктарыңызды басып, комментарийға өздеріңіздің пікірлеріңізді жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған мен Дизер. Сау болыңыздар.